мен үйден шыққан кезде жаңбыр құйғаным ай. Мына бәрі қоқыс тастайтын нәрсе картамен ашылады ғой. Картаң болмаса тастай алмайсың. Негізі мына жақта жолда тексермейді екен. Бірақ мынаны басып өте саласың, ол кез келген нәрсеге ашыла береді екен да. Ол ашылғаннан кейін ұзақ тұрмайды да. Ұзақ тұрады. Онда адамдар өте береді да қасыңнан. Сонда пайдасы не десең? Қызық, тексерді. Мен жаңа билет алмай қойсам ба деген арам ой болған. Бірақ тексеріп кірді. Өйтіп жүріп Бельгияға да келдім. Қазір хостелға қарай бара жатырмын. Бәрі тамаша. Камераға да сәл сөйлеп үйренгендеймін бар ғой. Адам келе жатыр ма, басқа келе жатыр ма, бәрі бір екен қазір. Арттағылар ма? Мен бұл көшеде дәл қазір емін-еркін видеоға түсіріп жүргеніммен, бірақ артынан қарап оқысам, бұл көшеде мүлде телефония камера шығарып түсіруге болмайды. Өйткені есірткі сатылады және жезөкшелікпен айналысады екен. Бұл халық аузында Қызыл шамдар, Red Lights деген атаумен танымал көше. Ал мен тіпті полицейлерге дейін және есірткі сатып отырған адамдарға дейін түсіргем. Марихуана неше түрлі сұрай нет. Осынып тұр. Қайда кіріп кеттім деп ойлап қалғансың ғой. Сөйтсем бәрі осы қара нәсілділер сондай іспен айналысып жүр. Бәрі кеттік. Керек жарақтың бәрін алдық. 5-ші қабат. 5-ші қабат биікте болып көрінеді сияқты маған. Сонысымен қызық. Саған. Ешкім жоқ? Қой, деймін. Бір адам бар. Окей. Менікі 5. 3А. Менікі 3А. 3А. О, менікі төменде. Тамаша. Менің сөйлейді. Қойчай, қысайық. Тоқ бар. Желдеткіш бар. Ашылмайды. Бар болғаны 5-ші қабатта тұрып, бірақ өте биік көрінеді және ауасы да тап-таза. Демалған кезде бір жаның рахаттанады. Ағыраңдар. Брюссель деген осылай қарсы алды, ұзақ басқаша қарсы алды негізі. Бельгия туралы мен сонау 2009 жылдары бар болған 9 жаста шетелдегі қазақ балалары дейтін Жанар Байсеміз деген кісінің бағдарламасы бар еді. Содан алғаш рет танысқам. Негізі сол бағдарламадан мен көп елдерді көрдім. Испания, Америка болса да жалпы кинолардан сол секілді осы еуропалық елдерді алғаш сол жерден көргенмін. Ал қазір осындамын. Білмеймін енді. Өте тамаша, өте әдемі. Ауасы таза секілді ме, бірақ қара нәсілділер өте көп екен. Сол алға қарай жылжи берейік.
Бұл бізде Михаил және Гудл шіркеуі. Биіктігі 64 метр. Негізі 1047 жылы қаланған, бірақ құрылысы 1200 жылы басталған. Мына бір әдемі қамал екен. Қамал секілді, ертегідегідей. Сосын мына жақта бургерлер өте көп екен. Бургер ресторандары өте көп. Және көп. Күле берсін. Күле беріп қоя берік. Мынаған 20 еуро көп емес пе, иә? Қаздан көреміз. Жақсы. Әр қалада жүреді. Әр елге барғанда автобустар түсіретін бар. Автобус, трамвай. Бұл жақта негізі 4 тіл ме? 3 тілде. Негізі 3 тіл деп жазылып тұр, ресми тіл. Бірақ мен шамамен 5 тілде естідім. Түрік, араб, француз, Нидерланд және неміс тілі. Ең жиі естіледі. Білмеймін, қайсысымен нақты әрқайсысы әртүрлі тілде келіп сөйлейтін мен ешқайсысын білмеймін. Ағылшынды кішкене қағатын болмаса. Мыналар славян тілдерінде ғой. Бірден құлақ қастық естілді. Амстердамда 4 күн бойы көрмей кеткен күннің батуы Брюссельге еп көріп отырсың ғой. Күйдіргай. Іші ашық. Әдемі архитектура. Бірақ ештеңе жоқ көретін. Осыдан басқа. Тегін нәрседе құн болмайды деген сияқты. Тегін ашып қойғаннан кейін маған да қызық болмайды. Неге бұл ашық тұр? Мына жақтың бәрі футбол көріп жатыр. Нидерланд мен Англия ойыны. Мынау енді ғажап еді. Мынау бір ерекше екен өзі. Қазір жақыннан көрейікші. Тым қатты әдемі ғой. Сәл жақыннан көрсеңші мынаны. Масқара мынау. Мынаны қараңыздар. Әр дүние... Мынаны қарасаңшы, нешеу мынау. Мынаны қараңыздар, мынаның басын қараңыздар. Мына жылқыны қараңыздар, алтын. Мынаның әр бағанасында, әр тасында бірдеңе сызылған, бірдеңе ойылған. Мынаны қараңыздар. Мына төбесін қарасаңыздар. Телефонды қисып қой. Міне. Ой, масқара, 1697. Масқара. Oh, mashallah. Oh, do you know Kazakhstan? Palestine. Palestina. Gaza. Okay. Gaza. I know it. Okay. Where are you from? Kazakhstan. Брюссельдегі бірінші түн аяқталды. Брюссель өте әдемі екен. Маған негізі барлық елдер өзінің әдемілігімен, өзінің ерекше бір стильдермен, архитектураларымен қатты ұнап жатыр. Және Брюссель де өте әдемі екен. Ол сөзсіз. Рахмет. Сез қойдым мен деймін. Кеше ағылшынша сөйлегенмен. Sen osula kısmı?
İtalya'da okuyamam. İtalya'da. Dubai. Belgiyanın şokoladları. Мынау қазақ қызбен танысқам. Ол өзінің фотоаппаратымен бәрін түсіріп жүр. Бізде сүйіп тұрған бала, ең танымал. Не делать, статуэтка. Ары қарай кеттік. Қимылдама. Базар жоқ қана. Ақша салатындар бар. Мынау ескі тұлғалар. Мына жерде тек мен Монроны ғана танып тұрмын. Және мына сары шашты әйелді. Я обожаю Шаде просто. Кім? Шаде. Это моя самая любимая группа. No need to ask, is it small Сен operator? өткен ғасырдық Знаешь сияқтысың. эту песню? Жоқ. Білмеймін. Или this is no Білесің бе, мен қазақша өлеңдермен өскем. Парижге қарай кетейік. Қатты ұнады маған. Сонда да қимай тұрмын. Ұнағаннан кейін қимай тұрмын. Бірақ сонда да Парижға кету керек, бару керек. Мүмкін жол түссе тағы да бір осылай араларым. Бірақ жалғыз емес. Одан кейін енді адамдармен бірге аралау. Бірақ енді жалғыз емеспін. Әр қалаға барған кезде бір адаммен танысып жатам. Сондықтан бәрі жақсы. We are okay, Yellow. Kazak çekmiş. I want a picture. Think in the memory. Turkish lira. Mirror. Do you know? Bunu tanıyor musun? Atatürk. You are very good. Барайын. Мен де көрдім. Саламатсыз ба? Мен Астанадан. İyi. Kızımızın doğum günü. Kızımdan bala geldi. Paris'e. Paris'e. А сіздер? Мен. Мен de айтамын, қазақтың баласы мен. Сіздер екеуіңіз ұқсаттым қазаққа. Елге барасыз ба? Қазақта көрініп тұрады иә, қазақта ерекше ғой. Мен ажырата аламын негізі. Мен де сол қарап тұрмын. Қазақтығы бәрін ажырата аламын. Қызым екеуміз филиппинец деп айта салдық. Қандай сүйкімді филиппинец дедік. Жоқ, анау қытайлар тұрады көрінеді ғой. Айқай шу анау мынау. Әкесіден бері мен көшеде апам жүр, мен қарап тұрмын анау біреу филиппинец. Фикском дейтін бар. У нас таких роликов и таких Я у таких нету. да? У нас таких нет. Сізге Қашан жоқ келдің? десеңші. Қазір Астанаға келесің ба? Мен ба?